Қазақстан жеңішінен жалғасқан жемқорлық көрсеткіші бойынша 10 сатыға төмендеп 122-ші орыннан көрінді. Transparency International қарғаларық ұйымының жүргізген рейтингіне 180 мемлекет қатысқан. Еліміздің позициясының жақсаруына тіркелген қылмыстардың азаюы септігін тигізді. Мәселен, былтыр шамамен 2500 сыбайлас жемқорлық құқық бұзушылық дерегі анықталған. Бұл алдыңғы жылдармен салыстырғанда 13%-ға аз. Ал көрсеткішті одан сайын жақсартып, жемқорлықтың жолын кесу үшін елімізде қоғамдық бақылау картасы іске қосылды. Яғни тұрғындар қандай да бір өрескел заң бұзушылықты байқаса, онда мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттігіне хабарлама жібере алады. Әлеуметтік желілер мен қамқор мобильді қосымшасы арқылы да шағымдануына болады. К примеру, если осуществляется некачественный ремонт дорог. Мәселен, жол жөндеу жұмыстары сапасыз жүргізіліп жатса, немесе су құбыры жұмыс істемесе, кез келген адам біздің департаментке ақпарат жолдай алады. Біз бұндай мәселелерді шұғыл түрде қарастырамыз. Бізде арнайы кол орталықтары жұмыс істейді. Ал аймақтарда қоғамдық бақылау картасы арнайы құрылған мониторингтік топтар арқылы іске асырылады.